Осы жолы ақш капитанның досын өлтірдіңіз. Отыр. Бұл не? Қақталған сиыр еті. Оған не қостыңдар? Сиыр еті. Доктор, мұндай жерде осындай дәм сиыр етін табудың өзі қиын, білесін шығарсыз. Мен ет жемеймін. Не үшін? Ас құрталмаймын. Онда цианидке қалайсыз? Оны тұтынсаңыз ішіңіз өте ме? Біздің әрбір тірі тұтындамақшы болған 9 басты жыланның тыңшылары сол дәріні тістеп өзін мерт қылады. Алайда сіз олай істемедіңіз. Сондықтан мен бір үлкен істі байқадым. Сіздің өліңіз келмейді. Маған құқай көрсеткенің бе, полковник? Сізге тамақ алып бердім. Өйткені ол бізге маңызды ақпаратты айтып берді. Әрі бізбен селдескендік үшін Зола докторды Швейцарияға қайтарып жібердік. Бүгін таңертең бұл телеграмманы Вашингтонға жібердім. Әрине құпиялы шифрмен жібердім. Сендер бұл құпия шифрді шеше алмайсыңдар. Әйтпесе ұят болады. Шмидт мұның жалған екенін біліп алады. Алайда ол түбіңізге жетпей қоймайды. Сіз оған тиімсіз салдар боласыз. Шмидтті бес саусағыңыздай білесіз. Оның үстіне осы жолы ақш капитанның досын өлтірдіңіз. Шыбын жаныңызды қияды дейсіз бе? Сен өлесің. Не болмаса Шмидт өледі. Бұның жарасы жеңіл. Шмидт өзін тәңірдің жолымен жүрдім деп ойлайды. Дүниені бағындырғанда ғана ол қанағат табады. Ол жынданың сөзін сөйледі, білесің бе? Не дейсің? Жоспардың тым қисынсыз екені маңызды емес. Не үшін? Өйткені бұл оның қолынан келеді. Оның мақсаты не? Оның мақсаты барлық жерді жаулап алу.